ойын алаңдары алаңғасарлықты көтермейді. Қауіпсіздікті құнттамаған адамның төлейтін құны қымбат болмақ. Әлемдегі ең қауіпті аттракциондардың тізімі бар, арнайы зерттелген. Алғашқысы мынау, Америкада 1996 жылы ашылған Big Shot. Қызық қуғандарды сағатына 70 шақырым жылдамдықпен 329 метрге көтереді. Биікке жеткесін төменге тастай салады. Қорыққан адамдардың айқайы айналаны алып кетеді. Келесі аттракцион Insanity деп аталады. Қазақша ессіздік деп тәржімалауға болады. Расында бұған жайғасқан елде ес бар деу қиын. Қалай жұмыс істейтінін айтайын. Адамдарды ашық орындыққа отырғызады, кабина емес. Содан соң аттракцион 300 метр биікке көтеріледі де, темір бағанның қапталына 20 метрге созылады. Артынша адамдарды басымен төмен салбыратып қояды да айнала жөнеледі. Қысымды айту қиын. Қорқыныштысы сонша, жүрегі нашар адамға жедел жәрдемнің жәрдем жасап үлгеруі екіталай. Қауіп айтпай-ақ аңғарылып тұр, бірақ адам осыған барғыш, балалар тіптен құмар. Ата-аналар қауіпті білсе де бауыр еті баласын апарады. Неге? Санаға сауал тастаймыз, себебін таппасып табу қиын. Дәл сол қиын сұрақтың жауабын табуды біз әріптесіміз Марина Абдуллаға тапсырып едік. Мінекей өзі де тікелей эфирге қосылды, велосипед мініп алыпты. Ал Марина, тізгін өзіңде. Рахмет, Нартай аға, біздің балалық шағымызда осыдан артық аттракцион жоқтай көрінетін. Бірақ қазір заман өзгерді, өзгергенін көз көрді. Бүгінгі балаларды мұндай велосипедпен алдай салу өте қиын. Алдымен статистикадан бастайын. Елімізде 154 ойын сауық саябағы бар. Оның 99-ы ашық аспан астында, 25-і ғимаратта орналасқан. Бұлардың ішіндегі 62-сі мемлекет қарамағында, қалғандары жекенің қолында. 2020 жылы еліміздегі саябақтарға демалуға 20 миллионнан астам азамат барған екен. Ей, ана, үй, қызды бап. Мамама апарындашы деп тұрады, мен қасында болам, бірақ қанбайды. Бұл баласының секір бойына айыншы деген тілегін орындамақ болған ананың көз жасы. Басқаланың орталығында тұрған батут бір мезетте 5 бүлдіршінді мертіктірді. Желмен ұшқан батутта ойнап жүрген Зәурештің қызы алдымен автокөлікке соғылып, кейін жерге құлаған. Бірінші алып келгенде реанимацияға түсті, содан кейін комаға түсіп қалды ғой, искусственный аппаратта болды. Көк бауырын алып тастады. Басында тастар кірген ғой құлаған кезде. Батутты қоярдан алдым, қауіпсіздік ережелерін бүкілін сақтаса. Биылғы жылдың мамыр айында Орал қаласындағы саябақта тұрған аттракционнан ақау шығып 8 бала зардап шекті. Балалар ауруханаға жеткізілген, тергеуде өткен. Өкініштісі облыстық әкімдік балалардың өмірін жалмай жазаған жағдайға қатысты комментарий беруден бас тартты. Нені жасырғандары бізге беймәлім. Бұл сертификат болмағанның кесірінен адамдар сол өзіндегі айыпты басқаларға былай-былай жаңағы боулинг сияқты бір-біріне беріп отырды, да, жауып отырды. Оған жауапты болу керек деген органдар Орал және Алматы қаласында орналасқан болып шықты. Олардың жауабы не біз бұл нәрсемен айналыспаймыз, не біз бұл нәрсемен айналыспадық деген жауаптар айтылды, да. Бір орталыққа тіпті хабарласа алған жоқ. Сол сияқты біз көріп тұрмыз, нақты орталықтардың өзінің жұмысы, қызметінің аясы қандай болу керек екені әлі де нақтыланбаған. Білмесе, мен американский горкаға мінем. Бұрылған кезде кішкене қорқам, өйткені бұрылған кезде шетіне қарай құлайды. Өте биік, басым айналып кетеді. Биіктен қорқатын менің фобиям болған. Бағбала, сондай жерден қолын сындырған. Бізде бар ғой, көп ата-аналар баланың ойыны және баланың ойыншығы дегеннің психологиялық мағынасы не және ол балаға не береді екенін көп ата-аналар білмейді. Кей кезде тіпті қарап тұрып жылағын келеді. Баласы әлі кішкентай, үшке де толмаған, немесе алтыға енді толайын деп қалған сондай балаларды небір сондай үлкен ойыншықтарға келеді. Бала деген қорқып жылап жатса, ата-анасы оған ұрсып жатады. Немене қорқасың, ойнасаңшы деген сияқты. Көп жағдайда сондай ойын жерде байқап тұрсаң, ол баладан гөрі ата-ананың өзіне қызық сияқты. Өзінің бала кезіндегі бір ойнамай қалған нәрсесі, көре алмай қалған нәрсесіне бір баласына мүмкіндік беріп тұрған сияқты.
Кез келген ата-ананың менің балам оқыс оқиғаға тап болады ау деп ойламайтыны анық. Бірақ мамандар аттракционға барарда әке-шешесі баланың жеке қасиеттерін ескерсе екен дейді. Әрбір аттракционның алдында ереже жазылған. Сонымен қатар қандай оқиғаларды ескеру керектігі де көрсетілген. Ата-аналар ең алдымен өз баласының қорқыныштарын білуі керек. Кей кездері бала аттракционға мінгісі келеді, бірақ оның қорқынышы үлкен болғандықтан есінен талып қалуы мүмкін. Бұл саладағы мәселелер тек қауіпсіздік шараларымен шектелмейді. Себебі елімізде аттракцион кәсібі ақсап тұр, ал бағасы болса керісінше күннен күнге шарықтап барады. Сен мысалы орталық парққа барған күннің өзінде бірнеше аттракционға міну үшін сен кем дегенде 3-4 төртеуіне мінесің, өткен балаң жылайды, оған сен 20,000-30,000 ақша құртуы мүмкін, жаратуы мүмкін. Осы жерде мәселе неде? Бізде сондай тек аттракциондарға негізделген нелер, парктар, саябақтар жоқ. Алматының мысалында алатын болсақ, бізде ең бір үлкен фэнтези деген парк болған. Оның ең бастапқыда ол өте танымал болды, ол жерге тіпті басқа қалалардан келетін. Бірақ қазіргі оның жағдайына қарайтын болсақ, өте нашар. Өйткені аттракциондары сертификатталған ба, жаңартылған ба, әртүрлі технологиялық жұмыстар жүргізіліп жатыр ма, ондайдың жаңалықтарын біз естіген жоқпыз. Мамандардың сөзінше парктер халықпен кері байланыс орнатуды мүлдем тоқтатқан көрінеді. Тіпті кейбір саябақтардың сайттары да ашылмаған, әлеуметтік желіге де тіркелмеген. Сырттан келген қонақтар болсын, жалпы бір қаладан екінші қалаға қыдырып барған жаңағы туристер болсын, белгілі бір жаңағы қыдыру, көңіл көтеру ойын сауық орталықтарын іздеген кезде олар жаңа картаға жазбайды, біріншіден Google-ға жазады. Кейбір сайттар бізде 2019 жылы, 18 жылы ашылған сайттар әлі ақпарат жаңартылмаған, сол күйі тұр. Ол жаңағы мекенжай бойынша барады, барса бағасы өзгеріп кеткен. Себебі сайтта ол туралы ақпарат берілмеген. Мысалы бассейн 5000 теңге болатын болса, сайтта көрсетілген, барса 2 жылдан кейін 7000 теңге. Әлеуметтік желінің негізгі құрылысы ол халықпен тікелей тығыз байланыс. Ол жерде кез келген адам кіріп өзінің пікірін жаза алады. Теріс жаңағы жұмыс жүрмей жатқан жағдайда сын пікірлерін жаза алады, ұсыныстарын жаза алады. Марина Абдулла, Мадина Әлібекқызы, мәселе.